Тікелей эфирде информ бюро. Енді елді мекендердің тарихи атаулары тек қана қазақ тілінде жазылады. Бүгін мәжіліс депутаттары Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне көрнекі ақпарат мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңының жобасын екінші оқылымда мақұлдады. Сенат құптап, президент қол қойған күннен бастап Созақ, Ақыртөбе, Сайрам, Жыңғылды секілді тарихи атаулардың барлығы қазақша жазылады. Мемлекеттік емес ұйымдардың бланкілері мен маңдайшалары, жол белгілеріндегі жазбалар, дүкендер мен ғимараттардың иелері хабарландыруды жарнама мен баға көрсеткіштерінде тек мемлекеттік тілде жазуға міндетті. Тағы бір маңыздысы, тамақтану орындарындағы ас мәзірі де қазақша көрсетілуі керек. Тек қажеттілік болған жағдайда ғана орыс немесе басқа тілде жазуға рұқсат. Көрнекі ақпараттық мәтінді жазар кезде азаматтар тіл туралы заңның талаптарын қатаң сақтауға міндетті. Мемлекеттік емес ұйымдардың бланкілері мен маңдайшаларын мемлекеттік тілде қажет болған кезде ғана орыс тілінде жазуға, жол белгілеріндегі жазбаны мемлекеттік тілде жазуға бағытталған түзетулер енгізілді.